Армысыздар, аймақтың бас арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, Сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Шаңнан шаршаған тұрғындары риза. Көксу ауданы Мұқыр ауылындағы жеті көшеге асфальт төселіп жатыр. Заманына қарай бәйгесі. Ойғарағы шатқалында дроншылар арасында республикалық жарыс өтті. Ел іші, өнер кеніші, Қарадала халық театры облыстық драма театр сахнасында өнер көрсетті. Көрермен қауымға Ескендір драмасын тарту етті. Бүгін үкімет еліміздің рухани астанасы Түркістан қаласын дамытудың бас жоспарын мақұлдады. Маңызды құжатқа сәйкес тарихи шаһар алдағы 5 жылда кісі танымастай өзгереді. 2025 жылға дейін 15 мектеп, 10 денсаулық сақтау нысаны, 6,1 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Бұл туралы бүгінгі үкімет отырысында айтылды. Асқар Мамин аймақтармен бірлесіп қаланы дамытудың бағыттарын кеңесті. Әр аймақтың тарту ретінде салып беріп жатқан нысандар барысын пысықтады. Естеріңізге сала кетейік, Түркістан облысы осыдан 2 жыл бұрын елбасы жарлығымен құрылған. Тарихи оқиға бұл өңірдің өркендеуіне тың серпін берген анық. Сондай-ақ жиында жылыту маусымы кезеңіндегі қауіпсіздік мәселесі де қаралды. Төтенше жағдайлар министрінің ақпарынша шалға елді мекендерде әлі күнге өрт сөндіру бөлімдері жоқ. Әсіресе қыс кезінде жеке тұрғын үйде өрттің шығу қауіп-қатері артып, ауа райы жағдайларында шұғыл қызметтің қажеттілігі байқалады. Қазіргі таңда республикада 396 бекет жасақталған. Енді тағы 122 өрт сөндіру депосы қажет. Өрт негізінің электр жабдықтармен пеш жүйесін дұрыс пайдаланбау салдарын шығады. Өңірлердің әкімдері осы мәселені ерекше бақылауға алып, тез шаралар қабылдасын. Материалдық техникалық жарақтандыру туралы қолданыстағы жол картасын 2018-2020 жылдары іске асыру, 404 өрт сөндіру автомобилімен 19,000 бірлік жабдықпен керек жарақ алуға мүмкіндік берді. Ұйғыр ауданында екі әлеуметтік нысан тұрғындар игілігіне берілді. Олар Ақсу ауылындағы амбулатория мен Сүмбе ауылындағы білім беру ордасы. Жаңадан бой көтерген медициналық мекеме мен күрделі жөндеуден өткен мектепке облыстық бюджеттен 1 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлініпті. Бұл Ақсу ауылындағы амбулатория соңғы жылдары салынған су жаңа нысанның бірі. Мұнда медициналық қызметтердің жаңа түрлері енгізілген. Мекемеде жеке зертхана, педиатрия кабинеті және физиотерапевтік емдеуге арналған аппаратура орнатылған. Әлеуметтік нысан құрылысына облыстық бюджеттен 210 миллион теңге бөлініпті. Жаңа ғимарат бізге өз жұмысымызды сапалы орындауға көбірек мүмкіндік береді. Бұл өз кезегінде ем алушыларды қуантады, дейді жергілікті дәрігерлер. Жалпы бұл жерде 18 адам қызмет етіп жатыр, оның ішінде бір педиатр, бір терапевт и бір стоматолог. И қалған 15-і средний медбір саналы. Берілген аппаратураның ішінде физиолечение жасайтын жаңа аппаратура берілді. Олы бәрі қазір қолданыста. Келіп жатқан науқастарының бәрі риза. Стом оборудование жаңа берілді. Сухожаровый шкаф жаңа берілді. Солардың бәрін қазір жұмысқа атқарып отырмыз. Күніне 50 адамдай қабылдай аламыз. Сүмбе ауылындағы Сүмбе орта мектебінің күрделі жөндеу көрмегеніне жарты ғасыр болыпты. 1979 жылдан бері жылу жүйесі де ауыстырылмаған. Енді міне толық күрделі жөндеуден өтіп қолданысқа беріліп отыр. Мектеп 1176 балаға арналған. Оның құрылыс жұмысына облыстық бюджеттен шамамен 770 миллион теңге қаражат жұмсалыпты. Мектебімізде қазіргі таңда 336 оқушы, 2 кезекші сыныбымыз бар. Бірінші ауысымда 15 оқушы, екінші ауысымда 15 оқушы, 30 оқушы оқып жатыр. Қазіргі таңда 56 мұғалім осы мектепте жұмыс істейді. Енді біздің мектебіміздің қазір кереметтей жайнап, осындай дәрежеде мынандай бүткіл жағдай жасалынған неде оқып жатқанымызға біз қуаныштымыз. Алдағы уақытта осы ауылдық округке қарасты Жаңасай және Бірлік Сүмбе орта мектептерінің балалары да осы жаңа оқу орнында білім алмақ. Ол үшін оқушыларды тасымалдауға үш автобусқа аудандық бюджеттен тапсырыс беріліпті. Қазіргі уақытта мектеп құрылысы 90%-ға аяқталған. Медет Жұмабай, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы.
Шаңы шыққан мұқырының көшелеріне асфальт төселіп жатыр. 3200 тұрғыны бар бұл елді мекенде 7-1-де көшеге таш жол төселіп, қайта қалпына келтірілуде. Бұл жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасының нәтижесі. Аясында ауыл тұрғындары да еңбекке тартылған. Бұл Мұқыр ауылындағы атақты ақын Сәкен Сейфуллиннің атына берілген көше 40 жылға таяу жөнделмепті. Тұрғындар күн райы бұзылып, жауын шашынды күндері тіпті аяқ алып жүру мүмкін емес. Жазда шаң жұтып жүрміз дейді. Мен Мұқыр ауылына келін боп түскеніне 35 жыл болды. Осы уақыт аралығында ешқандай ремонт көрілген жоқ көшеміз. Лай батпағы шығып жауын шашында балашағамыздың аяғы былғанып, мектепке барып келу қиын болушы еді немерелеріміздің. Қазір жақсы міне, өкіметке рахмет, көшемізге асфальт төселіп жатыр. Жолға жауаптылар Сәкен Сейфуллин көшесінен бөлек тағы 6 көшені ретке келтіріп, тас төсейміз дейді. Бұған қазынадан 106 миллион теңге бөлінген. Күрделі жөндеу жұмыстары 1990 айына дейін аяқталмақ. Жұмыспен қамту жол картасы аясында Көксу ауданы бойынша 15 жоба жүзеге асырылуда. Қазіргі уақытта оның 12 жобасы аяқталды. Сонымен қатар осы 42 айында қосымша қаражат беріліп, Бұқыры мен Мұсабек ауылдарында қосымша 12 көше 12 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Барлық жобалар бойынша 40 километр шақырым орташа және ағымды жөндеуден жүргізілді. Жұмыспен қамту орталығы арқылы барлық 60 адам жұмысқа орналастырылды. Жалпы Көксу ауданында мемлекеттік бағдарлама аясында 33 жоба қолдау тапқан. Оған 1 миллиард 42 миллион теңге қаржы бөлінген. Бүгінде 15 аяқталып, ел игілігіне өтті. Өзгелерінде жұмыс қызу. Мердігерлер мерзімнен бұрын аяқтауға ынталы. Елдана Серікбайқызы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Алакөлдік дихандар соя жинап жатыр. 32 мың гектардан аса алқапқа сепкен. Орташа түсім 18-де 9 центнер. 60 мың тоннадан аса өнім жинауды болжаған. Алайда жаз жайлы болмады. Ауа райы қолайсыздығы өнім көлеміне де әсерін тигізді. Барын ысырапсыз жинап жатыр. Бастысы өткізуден проблема жоқ. Бескөлде агример серіктестігі үздіксіз қабылдап жатыр. Қоймаларының сыйымдылығы 14 мың тонна. Вагондар Көкшетау зауыттарына тоқтаусыз тасымалданып жатыр. Бүгінде тоннасы 160 мың теңге. Өткен жылы аудан бойынша 23 мың тонна қабылдаған. Биыл межеге жету жетпеулері беймәлім. Әйтсе де ел ырысын қар түспей ысырапсыз қабылдауға жет. Осы мақсатта қауырт қимылдап жатыр. Зауыттағы өнделген өнімді шетелге жібереміз. Нидерланды, Өзбекстан, Таджикстан, Афганистан сол сияқтыларға және Қазақстандағы құл және мал шаруашылықтарын қамтамасыз етеміз. Бизнес леди болуы оңай. Талғарда қыз келіншектерге кәсіпкерлік негіздері үйретіле бастады. Ауқымды онлайн форумға облыстың түкпір-түкпірінен 180 белсенді әйел қатысты. Олардың ішінде іскер келіншектер, мұғалімдер, шаруа қожалық иелері бар. Іс-шараға парламент мәжілісінің депутаты Майра Айсина төрағалық етті. Бизнеске енді қадам басқан жандарға еліміздің ең мықты бизнес дәріскерлері күні бойы тренинг жүргізді. Спикерлер қатарында Coca-Cola белестері жобасының жеңімпаздары мен жеке тұлғалық өсу бойынша сертификатталған тренер Мира Құдабаева да бар. Өңірдегі әйелдердің басым бөлігі ауылды жерде тұратыны жасырын емес. Сондықтан жиында мамандар ауыл шаруашылығын дамытуға айрықша көңіл бөлді. Сарапшылардың пікірінше, келіншектер ер адамдармен тең дәрежеде кез келген қиынысты оңай дөңгелете алады. Бүгінгі форумға біз енді ауыл санының халқының жаңа 51% бізде әйел адам. Әйел адамдар тек қана тәрбие мәселесінде емес, сонымен қатар мемлекеттік қызметте қоғамдық белсенділікті және жаңа экономикамыздың драйвері ауыл шаруашылығында өте үлкен белсенділік танытты да, қазіргі таңда 122 мың шағын және орта бизнес субъектілерінің ішінде 32% әйел азаматшалармен басқарылуда.
Алматы облысында құс тұмауы анықталды. Қарасай ауданындағы Алсат Қазақстан серіктестік фабрикасында 665 мың құс бар, оның 122 мыңға жуығы қырылып қалған. Әзірге құс тұмауының ошағы біреу ғана, ал онда жұмыс жасайтын 230 адамның денсаулығы бір қалыпты дейді жаңадан тағайындалған ветеринария басқармасының басшысы. Нұртас Қиялбековтің айтуынша, ақпарат келісімен 27 қазан күні ауданда жұмыс тобы құрылып, сынама алынып, зертхана жіберілген. Зерттеу қорытындысына сәйкес, бұл құс тұмауы екен анықталды. Қазір Алсат Қазақстан фабрикасының өнімдері сатылымнан алынып, тиісті шаралар жүргізілуде дейді Нұртас Тыншбайұлы. Қарасай ауданының Ұмтыл ауылдық округінің әкімінің шешімімен карантин орнатылды. Сол карантин шаралары қазіргі таңда республикалық эпизотия қарсы отряд тарапынан жүргізіліп жатыр. Барлық шаралар жүргізіліп болғаннан кейін дезинфекция жұмыстары жүргізіледі. Қорытынды дезинфекциясының жаңағыдай жүргізілгеннің нәтижесіне сәйкес карантиндік шаралары алынатын болады. Облыс көлемінде басқа құс фабрикаларында ауру немесе өлім тіркелген жоқ. Елімізде коронавирус жұқтырғандар қатары қайта өсіп келеді. Тек өткен тәулікте тағы 449 адамнан тәжді індет анықталды. Оның 226-сы Шығыс Қазақстан облысында тіркелді. Қауіпті дерт әсіресе осы аймақта дендеп барады. Жергілікті билік шектеу шараларын күшейтті. Бұдан бөлек солтүстік Қазақстан, Павлодар, Ақмола және Қарағанды облыстарында да эпидемиологиялық ахуал салыстырмалы түрде нашарлап барады. Жалпы ел бойынша бүгінде науқастар саны 113 мыңнан асты. Әліппе оқушымен қайта қауышады. Естеріңізге сала кетейік, 2016 жылдан бастап жаңартылған оқу жүйесіне сай сауат ашу оқулығы енгізілген, бірақ әліппені іздеген ата-аналар көп болды. Осыған орай, биыл тамыз айында білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мектеп бағдарламасына сәйкес 1-ші сыныптарға 1-2 90-да әліппе, 3-4 90-да ана тілі енгізілетін айтқан. Осы уақытқа дейін министрлікке ғылыми негізге тәжірибелік қолданысқа қатысты әліппенің бірнеше нұсқасы ұсынылыпты. Бірақ жұмыс тобы мектептерге Ахмет Байтұрсыновтың әдістемесі негізіндегі әліппені ұсынбақшы. Жаңартылған білім мазмұны 2016 жылдан бері енгізілгеннен бері бізде сауатташу оқулығы байланып келді бірінші сыныпта. Сондықтан да ата-аналардың тарапынан бізде бұрынғы әліппені көріп, әліппеменен баласын немерелерін оқыған кісілердің тарапынан әліппені іздегені рас. Енді сауатташу мен әліппенің айырмашылығына келетін болса, бізде әліппе оқулығы ол сауатташудың ішіне ана тілмен бірге кіріктірілген болатын. Енді қазіргі әзірленіп жатқан оқу бағдарламасына сәйкес шығарылатын әліппе оқулығы ол бөлек болады. Шолпан Таңатына өзінің сөзінде айта кеткенде, яғни әліппе оқулығы бөлек, ана тілі оқулығы бөлек. 21-22 оқу жылынан бастап екі оқулықпенен бірінші сыныптың оқушылары оқитын болады. Бұл жерде әліппе оқулығы 98 сағат көлемінде, 96 сағат көлемінде бірінші жарты жылдықта оқытылатын болады. Яғни әліппеге дейінгі кезеңге 2 апта уақыт бөлінеді, одан кейін әліппе жалғастырылады. Ешкімде ешқашанда ұмытылмайды. Бүгін Талдықорғанда Ұлы Отан соғысы және еңбек ардагері Қаймолда Бабашевтің құрметіне ескерткіш тақта орнатылды. Тағзым тақтасы майдангер көзі тірісінде тұрған үй қабырғасына ілінді. Қаймолда Бабашұлы 1920 жылы дүниеге келген. 1939 жылы әскер қатарына шақыртылып, екінші дүниежүзілік соғысқа қатысады. Қан майданда 298-ші дивизия құрамындағы 558-ші атқыштар полкінде болады. Туған жерге оралған соң Өтене ауылында есепші болып қызметін бастайды. Әр жылдары аудандық партия комитетінде нұсқаушы, бөлім бастығы, аудандық атқару комитеті төрағасының бірінші орынбасары лауазымдарын ұзақ жыл абыроймен атқарды. Отан қорғаудағы ерен ерлігі үшін Отан соғыс орденімен, Сталинградты азат еткен үшін медалімен және басқа да медальдармен марапатталған. Соғыс және еңбек ардагері былтыр 99 жасқа қараған шағында дүние салды. Айта кетейік, мұндай игі бастама қалалық ардагерлер ұйымының мұрындық болуымен, қалалық әкімдіктің қолдауымен іске асып отыр. Жалпы қала бойынша 23 ескерткіш тақта орнатылды. Енді айдың ортасына дейін тағы 5 тағзым тақтасын орнату жоспарда. Мына тақташа қойып атқаны осы келешек ұрпағымызға мына кісі кім еді, ел үшін қандай еңбегі бар деген мәселе көтеріледі. Сондықтан бұл үлкен мәні бар.
келешек ұрпаққа осы кісті болайық, осы кісті елшін еңбеге тек деген тәрбие үлкен дұрыс шаруа болып тұр. Сондықтан бұл үсін жатқан жері жайлы иман жолдас болсын дейміз. Әр қашында келешек ұрпағымыз осы кісті елшін еңбеге етіп, атағы шыға берсен деген ниеттілігімді білдірем. Елші өнер кеніші Алматы облысында халық театрлары жандана бастады. Таяуда Аспанта өңірінің Хан Тәңірі театры көрерменмен қауышқан еді. Кеше Қарадала аймағының халық театры облыстық драма театр сахнасында өнер көрсетті. Көрермен қауымға Ескендір драмасын тарту етті. Ұлы Абайдың 175 жылдығына орайластырылған қойылым сәтті шығып, ауыл актерлері халық ықыласына бөленді. Сұмдық пен әскер жиып қаруланды. Жақын жерге жау болып туратты. Қарадала халық театры Ұлы Абайдың Ескендір поэтикалық сазды драмасымен шымылдығын ашты. Ескендір Абайдың гуманистік көзқарасын тереңірек танытатын елеулі туындысы. Шығарма шығыста Ескендір Зұлқарнайын деген атпен белгілі. Еуропада Александр Македонский аталатын ежелгі грек қолбасшысының өмірінен құрылған. Автор Ескендірдің өмірбаяндық деректерін дәл келтіреді де, оның дүние жүзін жаулап алмақ болған шапқыншылық саясатын сынауға ауысады. Пьесада жауыздыққа жетелейтін тойымсыздық екенін көрсете келіп, әділдік, даналықты соған қарсы қояды. Бұл адам Тойама адам өзім мен санға, жемет көз жер жүзіне тоймаса да, өлсе тойар көзіне құм құйғанда. Жиылған қауым аңызға арқау болған тұлғалардың өмірімен танысты. Өткенге көз жүгіртіп, даналық пен қайсарлықтың кездесуіне куә болды. Абайдың арқасы бізге бірнеше мәдениетті сіңдіріп үйретіп кеткен. Міне Ескендірдің өзінде бізге әйтеуір үйретіп кеткеннен кейін, Абай үйреткен дүние әлі де қазаққа керек, әлі де үйрене түсейік, әлі де Абайды біле түсейік деген ой болды. Сол үшін алып отырмыз. Соны жеткізуге тырысудың өзі қазір мақсат болып отыр. Үлкен театрдың актерлері емес, сахна көріп жүрген шеберлер емес. Оның бәрі ауылда жүрген өнерпаздар ғана. Соған талпыныс, сол Ескендірдің бір астарын ашсақ деген кішігірім талпыныстың өзі үлкен жұмыс деп ойлаймын. Қарадала халық театрының артистері әуесқой болса да поэманың сахналық нұсқасын шебер түрде сомдап шықты. Қойылым аяқталғанда көрермендердің ыстық қошеметіне бөленді. Бұл режиссер мен театр ұжымына деген ықылас еді. Спектакль талғамы биік көрермен көңілінен шықты. Осыған байланысты барлық өнерпаздар Қазақстан театр қайраткерлері одағының мүшелігіне алынды. Өйткені бұл біздің әріптестеріміз, бұлар біздің жер-жердегі біздің насихатшыларымыз, бұлар біздің болашақ келешегіміз, біздің орнымыз басатын адамдар. Ел іші, өнер кеніші болғаннан кейін бәрі елден шығады. Өзіміз де елден шықтық, ауылдан шықтық. Міне, сондықтан бұл театрдың өнерінің ошағы болғаны, сол ауылдың мәртебесінің биік болғаны, сол ауылдың ұлттық намысының тереңде жатқаны, сол ауылдың тарихының әңгіме болғаны, мұқым жұртқа, тек сол ауылға ғана емес, елге, жұртқа, бәрімізге. Міне, сондықтан бұл театрдың ашылуы үлкен қуаныш екендігі. Қарадала халық театрының Ескендір қойылымын тамашалауға Қазақстанның халық артисі Тұңғышбай Жаманқұлов бастаған елімізге белгілі сахна саңлақтары арнайы келді. Осыған орай шағын жиын ұйымдастырылды. Кездесу барысында беделді қонақтар облыс басшылығының тікелей қолдауының арқасында өтіп отырған іс-шараға ризашылықтарын білдірді. Нақты халықтық атағын қорғаған 6 театр жұмыс істеп жатыр. Және де 2 қуыршақ театр жұмыс істеп жатыр. Ал 7 театр қазір ашылып, бірақ әлі атағын қорған жоқ, жұмысына кірісіп кетті. Сонда бүгінгі 15 театрымыз нақты жұмыс істеп жатыр. Тағы алдағы уақытта осы жылдың соңына дейін 5 ауданымыз сол театрларын ашса, олар қазір театрларын атын қойып, қазір қойылымдарын дайындап жатыр. Осы жылдың соңына дейін біз оны көрсетеміз. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Жетісу Эрандрон Талғар ауданына қарасты Ойқарағай шатқалында Тұңғыш республикалық дрон жарысы өтті. Шараға республиканың түкпір-түкпірінен 30-ға жуық кәсіпқой және әуесқой жас қатысты.
Сарыгүздің соңғая, сайсала сарала жапыраққа толып, алтын түстіс тау табиғатының суреттей сұлу бейнеге енген шағы бұл. Озын саны 30-ға жуық жас дроншы қанатты камераларын қырандай баптап, қолдарына қондырып, үкілек келген. Мұндай жарыстың республикада тұңғыш болып өтуіне мұрындық болып отырған облыстық ішкі саясат басқармасы мен рухани жаңғыру жобалық кеңсесі. Игілікті шараның идея авторы Самат Жаманбаев. Ал мақсаты... Таким образом мы будем продвигать мастерство обращения летательными аппаратами. Сайыс жастардың ақпараттық және цифрлық технологиялар саласындағы шеберліктерін шыңдайды. Бастысы цифрлық сауаттылығын арттырып, кәсібиліктерін көтереді. Әр өңірдегілер бір-бірімен тәжірибе алмасады. Сондай-ақ еліміздің ішкі туризм дамуына қолдау көрсете алады. Жарыс үш кезеңмен өрбіді. Жас әуесқойлар, әуесқойлар және кәсібилер. Ең қызықтысы кәсіби шабандоздардың арнайы айналмалы кедергілерден, яғни мына сақина көздерден сүрінбей өтуі болды. Мұнда ұшу қарқыны да есепке алынады. Қанатты құрылғылардың дәл осы жарыстағы сағаттық жылдамдығы 120-дан 140-160 шақырымға дейін жетеді дейді мамандар. Дрон ұшырып кеңістіктен бірегей кадрлар түсіру, біреулер үшін бір кісілік нанта бар кәсіп болса, енді біреу үшін шеберлігі шектелмейтін өнер. Елге кештеу жетті. Десе де бүгінде бұған қызығушылық танытып жүрген қазақ жастары аз емес. Соның бірі Айбек Атибеков. Алматылық азамат алғашқы сайыстанақ ат оздырып мәреге қарсыластарынан бұрын жетті. Бүгін DJI компаниясының дронымен бөншоңға ие болдым. Және бүгін сайыста өте жақсы пилоттар болды. Оларға рахмет. Және де осының жақсы көп болса деп сұраймыз. Бұның да болашағы өте жақсы болады деп ойлаймыз. Ұйымдастырушыларға өте көп рахмет. Бұндай сайысты ұйымдастырып жатқандарына. Айта кетерлігі, бұл қанатты камераның құны ең кемі 300 мың теңгеден асып жығылады. Заман талабына сай кино немесе бейнебаян түсіруде. Тойтөкіммен кез келген шарада сұранысы күн санап артып келе жатқан қолайлы құрал. Сондықтан аталмыш сайысты келесі жылы халықаралық деңгейге көтеріп, байқаудың ауқымын арттырамыз дейді шара ұйымдастырушылары. Әрине, жарыс жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.